Жолбарыс Қажы Баязит сонау 1934 жылдың 5 мамырында Қостанай өлкесінің қасиетті Меңдіқара өңіріндегі ұжымдастыру кезінде үлгілі деп ат қойған ұжымшарында Баязит Тұрсынбайұлы есімді елге талантты ақын ретінде белгілі болған ауқатты шаруаның отбасында дүниеге келген. 3 жасында әкесінен айрылған жетім бала оқуын жалғастыра алмағасын, тұрмысқа шыққан Ғазиза есімді апасы оны Талдықорған қаласындағы орта мектепке оқуға береді. 1956 жылы сол кездегі қазақтың маңдайына біткен жалғыз университеті Қазақ мемлекеттік университетінің өзі жастайынан армандаған журналистика факультетін тамамдайды. Студенттік шағында Тұманбай Молдағалиев, Қадыр Мырзали сынды курстастарымен қазақтың белгілі ақын жазушыларының алдын көреді. Ақын аға еңбек жолын республикалық қазіргі Жас Алаш, бұрын Лениншіл Жас деп атыратын газеттен бастап, ұзақ жылдар бойы Қостанай облыстық газетінде, радиосында, Жангелдин аудандық газетінде, облыстық мәдениет басқармасында, облыстық телерадио компаниясында жауапты қызметтер атқарған. Өлеңдері 1976 жылдан бері облыстық, республикалық басылымдарда үзбей жарияланып келеді. Оның қазақ әдебиет тарихында алтын әріптермен жазылған «Әкеммен әңгіме», «Қош дүние жалған», «Ғасырлар тоғысында», «Дала жұлдызы», «Ұрпақтарға өсиет», «Аталар аманаты», немесе «Ұлы жыршының тебіренісі», «Дала елінің әулиесі», «Қостанай перзенті», «Арман мен жалған», «Дәуір дерті», «Біз осылай өмір сүріп келеміз», «Мезгілсіз құдірет», «Ясауи туралы толғау», немесе «Хикметтер кереметі», «Фирдауси», «Менің ғасырым», «Махаббат пен қызғаныш», «Намангандағы кездесу», «Ене де ер жігіттің бір анасы», «Той үстіндегі толған сатты» еңбектерінің әрбір жыр сүйер азаматтың кітап сөресінен табылары да белгілі. Тәуелсіздік алғаннан кейін Жолбарыс аға дін жолын таңдады, бірнеше рет қажылыққа барып келді. Мекке мен Мединада, Израильдегі Иерусалим және тағы қасиетті өңірлерде болды. Біздің халық ақынды ерекше қадірлейді. Оның әрбір сөзін қасиетті де, қастерлі ұғым санап әр сөзін құрметпен қарайды. Жолбарыс ағаны да тек Қостанай өлкесі ғана емес, күллі қазақ қауымы пір тұтады. Ол көптеген марапаттардың иегері. 2004 жылы Қостанай облыстық меценаттар клубының қазына сыйлығын алған. Еңбек ардагері. Астанаға 10 жыл, Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл медальдарымен марапатталған. Қостанай облысының құрметті азаматы атағы берілген. Бұған дейін де ол Қостанай қаласының және Меңдіқара ауданының құрметті азаматы атағына ие болған. Махаббат сынды асыл сезім Алланың адамға сыйлаған айрықша сыйы. Онсыз ғұмыр да мәнсіз, жүрек те нәрсіз. Бүгінде есімі елімізге жақсы танымал ақынның махаббатпен жырлаған адамзатты затты жыр жинағы, өзімен 60 жылдан астам бірге жасасып келе жатқан аяулы жары, өмірлік жан серігі Зейнел Қажы Мұқаш қызына арналыпты. Өмірінің соңына дейін қолынан қаламын тастамай, өлең толғаулар жазып, қоғамдық рухани іс-шаралардың бел ортасында жүріп, өскелең ұрпаққа үлгі өнеге бола білген тұлға, қаламгер ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Ақбар Қажы Жолбарыс Баязит 2023 жылы 90 жасқа қараған шағында өмірден озды.